Қайырлы күн тыңдармандарым. Сан қилы тағдырларда тыңдағыларыңыз келсе, арнама тіркеле отырыңыздар. Ауылдың қарапайым қызы едім. Әке-шешемде ешкіммен шаруасы жоқ. Біреуден алда, біреуден артта өмір сүріп жатқан жандармыз. Үйдің үлкені болғандықтан барлық жауапкершілік менің мойнымда болды. Таңмен таласып, анаммен бірге тұрамын. Сиыр сау, қой ешкіні отарға қосу, самарынға шай қою деген секілді жұмыстарды жасап өстім. Ол кездері свет деген кешкі 6-дан түнгі 12-ге дейін ғана беріледі. Кір жуу, даладағы ошаққа нан салу деген тірлікті жасай беретін едік. 8-ші сыныпқа аяқ бастым, бұл жеткен шағым. Қанша далада жұмыс жасасам да қарамайтын едім. Аппақ денемен түрімнің өзі бір адамды қарататындай келбетімде болды. Кітап дегенді жиі оқимын. Мектепте өте белсенділердің қатарында болдым. Адамдармен тез араласып кететін мінезім бар. Анамның араласып жүрген мектеп кезінен құрбысы әрі сыныптасының ұлымен бір сыныпта оқитынбыз. Сол анамның құрбысы үйге келген сайын қызыңды маған бер, екеуі бір сыныпта оқиды, менің келінім болсын деп жиі айтатын еді. Анам да өз келісімін беріп, қыздан сұрадыңдар, өз еркімен барғаны дұрыс деп менің өз қалауыма қалдыртатын. Ал мен ол сыныптасымды еш уақытта жігіт ретінде қарамадым. Маған өз сыныбымдағы жігіттер мүлдем ұнамаған. Олардың бәрімен дос ретінде ашық жарқын араласам, бірақ маған жоғары сыныптың жігіттері ғана ұнайтын. Көршім әрі өзіне 2 жасқа үлкен жігітке ғашықпын. Ол кезде ол жігіт маған сезімін білдіріп жүрген. Наурыз мерекесі еді. Әлгі анамның құрбысы күйеуі екеуі үйге келіп тұр. Қолдарына сырғасы бар. Сырға салуға келіпті. Мен бірден қарсы болдым. Десе де оларда сырханда отырып, өзара төс қағыстырып, құда-құдағи болып, өздерін солай атауды шығарды. Мұндай әңгіме айтылмас бұрын мен олардың ұлымен бір сыныпта отыратынмын. Оның аты Қанат. Өте ұялшақ, сөзге жоқ. Бірақ сүйкімді жігіт болды. Десем де, мен ол кезде ол жігітті сыныптасым болған соң көзге ілмедім. Үйдегілер сені Қанатқа қосып құда болдық деп қалжың еткені үшін ашуланып Қанаттың қасына отырмайтын болдым. Сөйтсем, 1-ші сыныптан бері ол мені жақсы көреді екен. Апайға мамасы айтып қойған ғой, 2-ші сыныптан 8-ші сыныпқа дегенде бір патарда отырдық. Қанатта үйінің тұңғышы, әке-шешесінің сөзінен соң Қанаттың қасына отырмай, қыздардың қасына отырып жүрдім. Ол маған іштей ренжігендей, мұңды көзімен қарап жалғыз өзі партада отыратын. 9-ші сыныпты бітіргенде сыртқы оқуға кеттік, техникалық колледжге түсті. Біздің сыныпта жыбырлап қалған әрі қыздарға қырғидай тиетін бөлесі бар. Сол ертіп әкеткен ғой. Солай Қанат жиі көруден құтылдым. Бірақ демалыс сайын ауылға келіп, міндетті түрде сыныпқа келіп тұратын еді. Мен өзім ұнатқан көрші жігітпен сөйлесіп, араласып жүрдім. Ол жігіт мектеп бітіріп, сыртқы оқуға кетті. Алайда оқудан өзгеріп кетті. Мені танымайтындай, көрсе көрмегендей. Сол бір жігіттің кесірінен жүрегім қатты ауырды. Сыныптастар болып вечер жасадық. Қанат бірінші мені биге шақырды. Қайтарда міндетті түрде алып қайтады. Бұлай әңгімелер айтып араласамыз. Бірақ оның сезімі еш уақытта қабылдамадым. Бір рет сезімін білдіргенде, мен өз сыныптасыма еш уақытта тұрмысқа шықпаймын. Менің жүрегімде ешқандай сезім жоқ деп ашық айтып тастадым. Арада жылдар өтті. Мектеп бітіріп түлектер кешінде Қанат мені алып қашпақ болды. Мен тағы келіспедім. Оның тағы да бетінен қайтардым. Сол кездері көрші жігіт кешірім сұрап, қайта жүруге ұсыныс жасады. Алғашқы махаббатым болғасын кешіріп, қыз бен жігіт болдық. Көрші жігітпен кездесуге шықтым. Алып қашша көнемін деп өзімді дайындап қойдым. Бірақ ол жігіт сол күні ішіп алыпты. Аузынан арақ иісі мүңкіп тұрды. Сағындым деп құшақтап алған. Бір кезде қолдары омырауымды сипап өтті. Сенің есің дұрыс па? Қолыңды шошаңдатпай тыныш тұр. Неге ішіп келдің деп ашуланып кеттім. Ол ыржың-ыржың күліп,
Мені одан сайын қапсыра құшақтап, қолымен төменгі жағымды қолыма тағы да сипалап, мектеп бітірдің ғой, енді кішкентай қыз емессің. Жүрші, ана шөптің арасына барайық. Сені құшақтайын дей бергені, құшағынан сытылып үйге қарай қашып кеттім. Сол бір оқиғадан соң ол көршімді ұмытуға тырыстым. Ондай бұзық жігіт керек емес. Оқуға қағаз тапсырып дайындалып жүргенде әкем ұйықтап жатқан жерінен ана дүниеге кетті. Ол кезде мен қалада медосмотрдан өтіп жүрген кезім. Ауылға келсем, үй жақта адамдар ырғи-жырғи, жылаған дауыстар. Үйге қарай жақындаған сайын мен де жылай бердім. Анам тірі болса екен деп тілеп келем. Әкемді де жақсы көремін ғой, бірақ анасыз қалу ең қиын еді. Әкемнің ажалы жүректен кетті. Қанша ауырса да ешкімге айтпай жүре берген. Бәрінен де бір-бірінен сүйген, еш уақытта ұрыспаған анама күйеуімнің өлімі қатты батты. Анам қайғыдан есеңкіреп қалды. Жығылғанға жұдырық деушім еді. Бір жастан асқан інімді тағы екі бауырымды туыстарымның үйіне жібергенбіз. Сол жақта қараусыз қалған екен. Бір жастан асқан інім туалетке түсіп кетіпті. Әкемнің артынан кете барды. Енді бұл қайғыны тіпті көтере алмадық. Анам есінен танып құлады. Сол құлағаннан 6 ай бойы жатты. Менің енді ешқайда шығуыма жағдайым келмей қалды. Жесір қалған анам мен жетім қалған бауырымды бағуға менің күшім жетпесе де тырысып жүрдім. Әкемнің әр бейсенбілігін үйдегі қой ешкіні сатып, сойып басы қасында жүрдім. Әкемнің інісі бар еді. Туыс жеңгеміз көмектесіп жүрді. Бірақ бәрі уақытша еді. Әкемнің қырғы өткен соң бәрі өз үйіне тарасты. Ал біздер жалғыз қалдық. Анама қанша басу айтып жұбатсам да еш нәтиже жоқ. Бір нүктеге қадалып, ешқандай тамақта да жемейді. Ұлының киімдерін құшақтап тек жылай береді. Оған қосылып мен де жылап жүрдім. Бір күні ашуланып, «Мама, бізді де ойлашы, өзіңе қашан келесің? Біз ашпыз» деп жыладым. Бауырларымды жылап жатты. Ал анам біз сөз айтпай сол жатысы. Сорпа тамақты қайнатып ішкізіп жүрдім. Анамның сүйегі қалды десем де болады. Анам орнынан тұрар деп інімнің барлық киімін жинап алып өртеп жібердім. Қатты қиналдым. Қайтейін енді? Анамды қайғыдан алып шыққым келді. Әйтпесе анамдан да айырыламын. Сол кезде ғана анам алғаш рет «Ұлымның киімін неге өртедің? Ол жалаңаш, түсіме кіріп тоңдым» деп жылады. 6 айдан бері осы сөзді айтты. Анама не сөз айтарымды білмей жылай бердім. Інімді мен де жақсы көремін ғой. Кешірші ботам, кешірші жаман әпкеңді деп кешірім сұрай бердім. Өзімді қолға алып, «Мама, қарашы бізге. Ертең сен де әкемнің артынан кетсең, біздің жағдайымыз не болмақ? Мама, енді біздің де өлгіміз келеді. Мен шаршап кеттім. Үйге өрт қойып, бәріміз өлегенше» деп айғайлап жыладым. Сол бір ащы сөздерінен соң анам өзіне келе бастады. Мен ауылдың магазиніне жұмысқа тұрып, обедке келіп тамақ істеп кететінмін. Анам да әйтеуір әл жинап, бұрынғыдай емес, өзіне келе бастағанына қуанып жүрдім. Уақыт өтіп жатты. Анам баяғыда емес тамақ әзірлеп, бізге қамқор бола бастады. Адамдармен араласа бастады. Мен жұмыста жүрдім. Күніге жейтін заттарды тасып жүрдім. Бір күні жұмыстан кеш шықтым. Дала қараңғы болып кеткен. Сол күні зат келіп, әзер реттестіргенім бар. Көшеде анау айтқандай көлік көп емес. Бір кезде артымнан зулап келген көлік тоқтады да, әй-шайға қарамай көлікке сүйрей салды. Көрші ауылдың жігіттері екен. Магазинге келгенді көріп ұнатқан. Айтуынша солай. Ал мен оны мүлдем танымаймын. Әлгі жігіттің жеңгелері орамал салып, есік алдында шығып тұр. Мен көліктен түспеймін деп қарсыласып жылап жатырмын. Мені тыңдаңдар, кім бар? Еңгезерде екі жігіт көтеріп алып, үйге кіргізді. Қинап орамал тағып жүр. Мен бой бермей лақтырып тастай бердім. Содан, кімнің қызсың? Үйіңе адам жібереміз деп жатты.
Мен адресімді айтып едім. Үлкендеу бір туысы, мына қызды тез алған жеріңе апарып таста. Шешесі ауру адам. Ана пәленшенің қызы ғой, әкесі жоқ. Істеп отқан тірлігінен ақ тәрбиесіз екені көрініп тұр деп айтып тастады. Қатты ашуландым. Тәрбиесіз, оңбаған өздерің. Адамды малға теңеп салып алдыңдар. Сотқа берем. Қара тұр, мені қорлағандар қандай екенін көрсетем деп айғай салдым. Әлгі әйелдер қалыспай, құрт мына қызды ештеңеден дәлелдей алмайды, апарып тастаңдар деп жаңа әкелген жігіттер мені сүйреп қайтадан ауылға келіп тастады. Қатты қорланғаным-ай, соншалықты не жазып қойдым. Анама мұндай жағдайдың болғанын айта алмадым. Тағы да күйзеліске түседі деп қорықтым. Әйтпегенде ана сорлардың екі аяғы бір етікке тығуға болар еді. Шаршап жылап келгенімде де білдірмеуге тырысып үйге кіріп жата салдым. Сол күннен соң тұйықталып кеттім. Ештеңеге қызығушылығым жоқ. Әйтеуір бауырларым үшін тірі жүргендей болдым. Оның үстіне бұрынғы ғашығым көрші жігітте үйленіп жатты. Оған да қызғанышпен қарадым. Жаңа жылды жетті. Сыныптастарым келіп мәре-сәре болып қуанып қалдық. Бірде вечер жасаймыз деп баяғы мені ұнатқан Қанаттың үйіне жиналатынын айтып жатты. Басында барғым келмеген. Білмеймін, ойыма алып қашу деген ой келіп қорықтым. Анам жақсырап келеді. Келер жылы оқуға барам деп іштей дайындалып жүрдім. Сыныптастарым маған соғып үйге келіп тұр. Анам да бар енді, көңіліңді көтеріп кел деп үйден қуғандай болды. Жүрегім алдамапты. Вечер біткен соң мені сол үйде басыма орамал салып алып қалды. Менің оқуым керек, анама қарауым керек деп жылап жатырмын. Анамның құрбысы әрі Қанаттың анасы мені жұбатып, оқуға өзім түсіремін. Анаңды да қарайласамыз. Сенің анаң болса, менің жан құрбым. Енді маған келін болшы иә деп барынша уәдесін берді. Мен келістім. Өйткені талай көріп келем. Анамның осы құрбысы көмектесіп жүрді. Бірде ұн, бірде күрішін, енді бірде етін әкеліп жүрді. Әйтеуір жақсы адамдар. Сол үшін де Қанатқа сезімім болмаса да келін болып қалдым. Тойым ойдағыдай өтті. Енем мен атам алтын адамдар ғой. Мені қызарындай қарады. Қанат екеуміз әлі бір-бірімізге үйренісе алмай жүрдік. Маған күйеуімнің сондай сабырлығы мен сыйластығы қатты ұнады. Ол мені еш уақытта қинап төсекке тартпады. Мен қалаған кезде ғана қол ұшын тигізеді. Біздің махаббат үйленген соң ғана басталды. Мен сол кезде ғана шынайы сүю дегенді түсіндім. Адал күйеуің өзіңді сыйласа, әрдайым сүйетінін айтып отырса, міне нағыз махаббат екен. Мен бала көтермедім. Келін болып түскенде Алла бала бермеші деп тілейтінмін. Сол тілегімді Алла қабылдағандай 3 жыл бойы құрсағыма бала бітпеді. Бірақ 3 жыл бойы мен колледжде кондитерлікті оқыдым. Енем таныстары арқылы оқуға түсірді. Ай сайын стипендия алып тұрдым. Қанаттың бәрінен қызғанатын күйге түстім. Ол адал десе де мен оны қатты сүйіп қалдым. Оқуды бітіріп ауылға келдім. Қанаттың бауырларды өсіп жатты. Үй салу керек болды. Жабылып жатқан табысты үй салуға жинадық. Бәрібір ақша жетпейді. Содан Қанат сыртқа құрылысқа баратынды айтты. Қанат шошаңдап қалған бір сыныпта оқыған бөлесі бар еді. Сол екеуі бірге кететін болды. Менің жібергім келмеген. Бірақ ақша да керек. Сол кезде ауылдан нан пісіріп сатып отырдым. Азын-аулақ ақша түседі. Қимай күйеуімді жұмысқа жібердім. 2 айдан соң әлгі бөлесінің анасы үйге келген. Енем екеуі әңгімелесіп отырды. Құлақ түрсем, оның ұлы бір әйелдерге барып, ауру болып емделу үшін қайтып келе жатыр екен. Түсінгенім, Жәлеп қыздарға барыпты. Сол сөздерді естіп, мен шыдай алмай ертеңіне ата-енеме, мен Қанаттың қасына кетемін. Сол жақта жұмыс істеймін. Оның бөлесі сияқты басқа жанға барғанын қаламаймын деп айттым. Ата-енем мен
Мен десем не десем де келісе береді. Маған еш уақытта қарсы келген емес. Солай күйеуімнің қасына жетіп бардым. Жинаған ақшасына мен барған пәтер жалдап тұрдық. Екеуміз бір-бірімізді қатты сағыныппыз. Күні бойы құшақтасып жаттық. Айттым ғой, менің күйеуім адал деп. Ол ешқандай жаман қыздарға бармағанын айтты. Ертеңіне күйеуім мені өзі жұмыс жасайтын жердегі кухняға жұмысқа тұруымды айтты. Бастығы да жұмысқа әйел адам іздегенін айтқан екен. Қуанып кеттім. Бірақ бар бәле сол жерден басталды. Алғашқы жұмысқа барып жүрдім. Барлығы жақсы болды. Бірақ түсініксіз жағдай бар еді. Күніге 1 сағатқа кезек-кезекпен іштегі әйелдер жоғалып кетеді. Бастық шақырып жатыр деп кетеді де келген кезде көздері қызарып жылап келетін. Мен ойладым, бірдеңе дұрыс жасамағасын деп. Жұмысқа тұрғаннан кейін арада 5 күн өтті, кезек маған келді. Сені бастық шақырып жатыр дегенде жүрегім дір етті. Қорқып бастықтың бөлмесіне әзер жеттім. Ішке кірген бойда есігін кілттеп, бас салып шешіндіріп, салақтаған бір жерін сұғып алды. Құмарын қандырып болған соң мені айнышты түріме қарап, барлығы арамызда қалсын. Егер айтатын болсаң, күйеуіңді өзіңді ұрлық жасады деп соттатып жіберемін. Жоғарыда отырған таныстарым өте көп. Оқтың ғой иә деп ескерту берді. Сол күннен соң өмірім тозы қайналды. Күйеуімнің бетіне қарай алмаймын. Бастық мені ұнатып қалыпты. Күніге дәрі ішіп алып, неше түрлі позада төсекте қинап жүрді. Тіпті ол аздай күйеуімді түнгі сменге қойып үйіме келетін болды. 4 ай бойы бастықтың көңілдесі болдым. Түнгі сменге шыққаннан күйеуімнің давлениесі көтеріліп, жиі мұрнынан қан кетіп, ауылға қайтатын болдық. Әлгі сұмырай бастықтан солай ғана құтылдым. Бірақ жүрегімде өкініш бар. Әттең, ауылда жүре бергенімде бұндай күнәһар болмас едім. Қазір неше жыл өтсе де осы бір оқиғам жанымды жаралап, әлгі күніге дейін ұмыта алар емеспін. 2 балалы болдым. Зәулім қылып үй салып алдық. Кейде ойлаймын, күйеуім менің сондай жаман іске барғанымды біле ме екен? Әлде өзім айтып, ар азабынан арылсам ба екен? Кеңес жазсаңыздаршы.